Қазақтелеком техник мамандарының күнделікті қызмет арқасында миллиондаған қазақстандық интернет арқылы қажет ақпаратты қарай алады. Сағаттап әлеуметтік желіде отырады. Қызықты видео өнімдерді көреді. Алақтөбеде әлемді ғаламторға қосылуда еш кедергі жоқ. Талшықты оптикалық желі аязда да, ыстықта да үздіксіз жұмыс жасап тұрады. Мына біздің республика бойынша ең алғашқы облыстардың бірі болып, осы біздің Ақтөбеге келді. Осы Кирпичный ауданы ең алғашқы вот навивной дейді ғой, сол технология бойынша Джипон услугасы келіп жатыр. Ол енді Джипон бұрыннан бізде бар, бірақ осы навивной бойынша осы Кирпичный ауданда биылда міне 2-3 күн болды уже тек қосқанымызға. Бұл жаңағыдай трос өзі сым, электрический трос. Ода ешқандай жаңағыдай қауіпсіз материалдар ғой. Бұған оның үстіне ағаш құласа да, тағы басқа ауыр заттар құлаған жағдайда бұл үзілмейді. Көшпелі жиынға әр өңірден келген делегаттар Нұрлы жер ықшам ауданында болды. Мұнда бой көтерген 22 таунхаус кең жолақты интернет желісіне қосылып тұр. Таза аспан жобасына сай барлық оптикалық технологиялар жер астында. Бағаналар мен артық сымдарды еш жерде көрмейсіз. Жаңа технологияларға жаңа материалдар негізінен мына бетонный, железобетонный дейді ғой. Сондай бағана қойып отырмыз. Железобетонный бағананың өзі де ол біріншіден көшенің жаңағы несін келтіреді, сәнін келтіреді. Екіншіден ол да шамалы жаңа сапасына байланысты ғой. Облыстың барлық аудан орталықтары үздіксіз мобильді байланысқа қосылды. Компания жақын арада Шалғай ауылдарды жоғары жылдамдықты 4G интернетпен қамтуды көздеп отыр. Венера Серғазина, Орынбасар Дауқұлов, Ақтөбе телеарнасы.